Қызылордада онкологиялық орталық дәрігері жыныстық қатынастан бас тартқан медбикені соққыға жыққан. Бұл жағдай туралы азаматтық белсенді Жәмила Қасымхан Facebook әлеуметтік желісінде мәлімдеді. Белсендінің айтуынша, оқиға 2022 жылғы 3 наурызда онкологиялық орталықтың ақылы хирургия бөлімінде орын алған. Хирург АК және реаниматолог МА түнгі ауысымда спирттік ішімдіктер ішкен. Түнгі ауысым. Кенет мас реаниматолог МА медбике Аны 5-ші қабаттан басқа блокқа шақырып, сексуалды әрекеттер жасай бастайды. Медбике қарсыласып, оның қолын тістеп алады, бірақ дәрігер құштарлығын көрсетуін тоқтатпаған. Қыз оған бұл қылмыс орындағы жәбірлеу екенін айтты, бірақ мас реаниматолог тоқтамай қатты соққыға шыққан. Нәтижесінде ол бас тартқан үшін қызды баспалдақтан итеріп жіберген. Қорыққан қыз қашуға тырысады, бірақ ол үндемеуді бұйырады. Әйтпесе жұмыстан шығаратынын айтады. Кейін ол медбикені мұз алып келуге бірнеше рет шақырған. Басқа медбикені де массаж жасауға шақырды деп жазды жазба авторы. Жәмила Қасымханның жазуынша, хирург АК да мас күйде пациентке бармақ болады. Оны медбикелер тоқтатуға тырысады. Дәрігерлердің іс-әрекеті туралы естіген облыстық онкология орталықтың емдеу бөлімінің директорының орынбасары түн ішінде жұмысқа келді. Бірақ ол мас хирургтарды көрсе де ештеңе жасамайды. Мен әртүрлі бөлімдердің медбикелерімен сөйлескеннен кейін, бұл дәрігерлер түнгі ауысымдарда интимдік массаж жасауға, жұмыс орнында жыныстық қатынасқа түсуге және оргия жасауға мәжбүрлейтінін білдім. Оргия дегеніміз топтасқан жыныстық қатынас. Барлығын демейді, қорқады. Медбике А директорға және оның орынбасарына, содан кейін облыстық денсаулық сақтау басқармасына және полицияға арыз жазған. Еш жерде қарастырылмады. Полиция арызды кеше қыз жүзек шақырған кезде тіркеді дейді ол. Қызылорда облыстық онкологиялық орталығында бұл оқиға туралы білетінін, ол бойынша қызметтік тергеу жүріп жатқанын хабарлады. Сіз сипаттаған оқиға бойынша 2022 жылғы 15 наурызда медбике А-ның анасы арызданған. Осыған байланысты оқиғаны тексеру үшін қызметтік тексеру жүргізуге комиссия құрылды. 16 наурызда дәрігерлер АМ және КА мен еңбек шарты бұзылды. Дәрігерлер өз жұмысын жалғастыруда деген ақпарат жалған. Сіздің жеке адамға қарсы жасалған қызмет туралы арызыңыздан бөлек, бұл мәселені қарау облыстық онкологиялық орталықтың құзыретіне жатпайды. Осыған байланысты құқықтық қорғау органдарына хабарласыңыз деп атап өтті онкологиялық орталықта. Қызылорда облысы полиция департаменті Қызылорда қалалық полиция басқармасының арызы бойынша тексеру шараларын жүргізіп жатқанын айтады. Құрметті көрермендер, бұл нағыз масқара жағдай. Онкологиялық ауруханада өлім мен өмірдің арасында жатқан науқастарға қарамай, дәрігерлер топтасып жыныстық қатынас жасайды. Бұл сұмдық қой. Құрметті достар, бұл масқара жағдайға қатысты қандай пікір алып қосасыздар? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.